Хей, хей, ассалаумағалейкум, достар, домалақ бастар, сіздермен бірге Принц, және де біз бүгін бұл видеода өте ірі качок боламыз, достар. Бұл видеода 2000 күшке жеткізетін боламын, достар. Біз өткен видеода перерождение жасаған болатынбыз. Негізі біздің күшіміз 20 мың болатын. Ал енді біз бұл видеода перерождение жасаған соң енді 2000-ға жеткізетін боламыз, достар. Хей, хей, досым, қалың қалай? В общем, видеоны көрмес бұрын, досым, алдыңа тоқаш бәліштеріңді алып келіп, суларыңды алып келіп, ыңғайласып отырып ал. Және де төменде подписаться деген қызыл кнопканы басуды ұмытпа. Лайк басып кет, және де видеоны аяғына дейін көріп кет, досым. Ал мен видеоға кеттім. В общем, достар, байқадыңыздар ма? Біз дейтін смело оп-оңай дамып жатырмыз. Өткен неде бірінші дамыған кезде өте қиналып дамыған болатынбыз. Ал енді перерождение кейін өте смело дамимыз дейтін, базар жоқ. Смело дамимыз ғой, достар, вообще қиналмаймыз дейтін. Біз дейтін тощий болдық, мың күшке жеткіздік. Ал енді қазір бізде примерно 500 мың энергиядай бар, достар. Сол 500 мың энергияға қазір энергияны жинап тұрып, денемізді пытыр тренировка жасаймыз, достар. Одан кейін вообще күшейеміз. Одан кейін мына жердегі заттарды смело тасимыз, достар. Біз дейтін қазір мына ойын автоматы бар ғой, қызыл. Сол ойын автоматын смело тасып жатырмыз, достар. Біреуін алған кезде барын қосып тұрып, и сол ойын автоматын алғанда смело тасып жатырмыз, былайша айтқанда. Ал енді біз қазір тренировка жасап болғаннан кейін, достар, оны вообще смело таситын боламыз. Ал біз дейтін тренировкаға кеттік, достар. Бас, бас тренировканы, принц. Ох, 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 ох. Не деген рахат дейтін ау дейтін. Базар жоқ, бас. Пытыр, пытыр етеді денеміз дейтін. 6000 энергия бір тренировканың бағасы. Бізде дейтін уже 1100 болайын деп қалдық, достар. Уже 1100-ге жеткіздік, достар. Почти біздің целіміз енді-енді орындалып келе жатыр. Біз дейтін осы видеода смело 2000-ға жеткізетін боламыз. Сондықтан видеоны аяғына дейін көріңіздер, достар. Аяғына дейін көріңіздер. Содан соң төменде лайкты аямай басыңыздар. Достар, бұндай видеоға смело лайкты аямай басыңыздар, достар. Денем деген пытырлап, пытырлап 500 мың энергияға деген смело энергияға тренировка жасап жатырмыз, достар. Мә, базар жоқ. Біз дейтін массовый разорванный дей ма? Разорванный дейді. Сондай, короче, сондай бірдеңе болдық, достар. Еще мына принцтің дейтін базар жоқ. Мен дейтін бір таңғалғаным, мына тізесі бар ғой, достар. Тізесі дей ма? Несі мына шынтағы бар ғой. Сол шынтағы деген кәдімгідей шығып тұрады ғой денесінен дейтін. Базар жоқ. Денесі бұның дейтін фигурный. Айтпақшы, достар, мен осылай сөйлеп отқан кезде 1300-ге жеткіздік, достар. Уже біздің мақсатымыз орындалып келе жатыр. Біз дейтін қазір 1 миллионға энергияға жинап тұрып тренировка жасайтын болсақ, уже 2000-ға жеткізіп тастаймыз, достар. Қараңыздар, уже біз дейтін слабый фитнес дейді. Слабый фитнес деген не ол, достар, базар жоқ. Слабый фитнеске жеткіздік, достар. Енді біз дейтін білмеймін енді. Алда да не күтетіндеріміз, мен бұл жерлер байқап қарамаппын, достар. Фитнес болдық біз дейтін, достар, смело лайктарыңызды басып кетіңіздер. 1420-ға жеткіздік, достар. Базар жоқ. Не деген рахат дейтін. Так, достар, біз дейтін мыналардың барлығын алып смело тасыдық қой, достар. Базар жоқ. 137 мың энергия қосты, ойлаңыздаршы, достар. Бір тасығанда 137 мың энергия қостық, достар. Фитнеспіз ғой біз енді, базар жоқ, фитнеспіз ғой, не дегенмен де. Так, мына жерде біз бауырымыз, бір бауырымыз қиналып жатыр екен, достар. Мен өткен видеоларда буст жасап беретінмін, енді мен буст жасап бере алмаймын, өкінішке орай. Себебі, достар, біздің уақытымыз шектеулі. Себебі мен тағы да энергия жинап-жинап, күшейіп-күшейіп, тағы да перерождение жасағым келіп жатыр. Себебі перерождение жасаған соң біз екі есе тез дамитынбыз. Яғни мен тағы бір рет перерождение жасайтын болсам, 4 есе тез дамимын, достар. Жақсы емес па бізге дейтін? Базар жоқ, смело-смело перерождение тез тез жасап жасап, одан кейін вообще күшейіп кетеміз, достар дейтін. Базар жоқ, мынаның барлығын алдық біз дейтін, смело. Ана тек баскетбольныйды ғана алған жоқпыз, соның өзінде деген смело тасып отырмыз ғой, достар. Базар жоқ. Бізде деген 257 мың энергия болыпты, уже дейтін почти 1 миллионның, почти енді бізде 400 мың энергия болды, почти 1 миллионның жартысын жинадық, достар. Енді сол 1 миллионды смело жинап тастап, бізге смело-смело пытырлатып денемізді тренировка жасай беру керек, жасай беру керек. Одан кейін біз дейтін күшейе береміз, достар. Так, бізде тренировканың бағасы почти 7 мың екен. Бізде так, 1 миллион энергияға біз примерно 10 рет па, жоқ, 100 рет тренировка жасайтын екенбіз, достар. Примерно 100 рет тренировка жасаймыз, иә. Так, бізге ол сәл аздау болады, сондықтан бізге кішкене көбірек жинау керек, 1 миллионнан кішкене асырып жинау керек. Но мен сначала 1 миллионға қазір энергияға жеткізем, одан кейін вообще смело 1 миллионға жеткізген соң, сол 1 миллионға тренировка жасаймын. Егер жетпей қалып жатса, содан соң тағы көремін, достар. Мә, базар жоқ, мыналар дейтін кәдімгідей ауыр заттардың бәрін смело тасып отыр ма, достар? Мә, өткен видеоларда егер де көрмеген достарымыз болса, жаңадан каналға жаңадан келіп жатқан достарымыз болса, комментарийге өздеріңіздің күштеріңізді жаза кетіңіздер, достар. Қанша күш жинадыңыздар, қанша перерождение жасадыңыздар. В общем, алда бізді не күтеді, тағы қандай-қандай плюстары бар, питомецтерді қалай тез алуға болады, анау мынау, сондай-сондай секреттер болса жаза кетіңіздер, достар. Сіздерге рахмет айтамын. Так, бізде базар жоқ, бас тренировканың бауырым, қараңыздар, сильный разорванный дейді, массивный разорванный дейді. Так, бұның Марат бейшара 1200 күші бар екен, бізден 220 күшке артта келе жатыр, достар. Давайте біз деген тренировканы жасап жасап жеткізбейік маған дейді, базар жоқ. Смело тренировканы пытыр пытыр денеміз деген пытырлап деген, в общем, мүлде былайша айтқанда өте керемет болып жатырмыз, достар. 9000 энергия болып жатыр. Бас пытыр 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 пытыр, ох ох ох, не деген рахат мынау дейді. Мә, достар, 1500-ге жеткіздік, достар, 1500-ге жеткіздік. Ал енді біздің алдымызда тек 500 ақ күш қалды, достар, 500 күш қалды, достар. Так, смело лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Смело каналға төменде подписаться деген қызыл кнопканы тіркелмеген болсаңыздар, әлі де тіркелмеген достарымыз болса, тіркеліп кетіңіздер, достар. Смело лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Біз дейтін мега фитнес болдық, достар. Базар жоқ, не деген кайф мынау дейтін мега фитнес. Бізде бір энергия, бір тренировканың бағасы 10 000 энергия болып отыр, достар. Мә, базар жоқ, не деген рахат мынау дейді. 10 000 энергия, ойланыңыздаршы, достар. Бізге дейтін қасымызға тағы біреу мега ограбление дейді ма? А, жоқ, ослабление дейді. Сондай бір бауырымыз келіп тренировканы басып отыр, достар. Қараңыздар, қып-қызыл негр, достар. Базар жоқ, не деген негр мынау дейтін. Кішкене кожасын ағартып қою керек, достар. Так, қараңыздар, тез тез тренировка жасады да кетіп қалды. Енді, достар, дейтін менің ойымша қазір тяжелый вес болдық, достар. Мә, базар жоқ, тяжелый вестің аудармасы ауыр салмақ, достар, ауыр салмақ. Значит, біз примерно 100 килограммнан асып кеткен болып тұрмыз ғой, достар. Тяжелый вестерді былайша айтқанда менің өзім ойымша 100 килограммнан асқан адамдарға тяжелый вес деп айтады, достар. Так, міне қараңыздар, біз дейтін мынаны былай былай өтпесек, мыналар дейтін қазір тақалады бізге, одан кейін вообще тасу қиын болып кетеді, достар. Так, біз енді мынаның баскетбольныйдың барлығын алып көреміз, достар. Барлығын алып көргеннен кейін бәрі тасып көреміз, достар. Так, бізге баскетбольный полный, полный, в общем, осы картада не бар, барлығын алдық, достар. Смело тасып отырмыз ғой дейді, базар жоқ. Мынау дейтін 1750 мен смело тасиды екенбіз бұл жерді, достар. Қазір біз 2000 болатын болсақ, вообще смело тасимыз ғой бұл жерді дейтін. Так, мына жағынан алып, ар жаққа қарай барайық енді. Қайта-қайта осылай осылай тасып тасып, біз дейтін қазір энергияны примерно білмеймін енді жинап, короче, қайттан тренировка жасайтын боламыз, достар. Бізге енді 250 ақ күш қалды, достар, 250 ақ күш қалды. Сол 250 күшті алғаннан кейін 2000-ға жеткіземіз, достар. В общем, дейтін базар жоқ. Еще мына жақта, сол жақта қараңыздаршы, ойын автоматтары бар бұл жерде дейтін. Базар жоқ, бұл жермен ойнамаңыздар сіздер дейтін. Мына жерде бильярд, ойын автоматтары дейтін. В общем, ішің пыспайтын карта ғой бұл жер дейтін, былайша айтқанда. Ойын картасы. Былай былай өтпесек енді ар жаққа қарай барғым келіп тұр. Негізі мына бауырым дейтін енді кішкене қиналып жатыр екен. Мен негізі буст жасап бергім келіп тұр, но сіздер үшін видео қысқа болу үшін мен дейтін бұларға енді көмектескім келіп тұр, но көмектесе алмаймын, себебі өкінішке орай мен өзім күшеюім керек, достар, өзім әлсізбін әлі де. Келесі видеоларда егер де буст жасап берші, бауырларға көмектесші деп жаза кетіңіздер. Сол бауырларға көмектесші деп жазсаңыздар, қанша көп комментарий болса, мен бауырларға көбірек көмектесетін боламын, достар. Так, соны көре кетейік, қанша комментарий жазды екенсіздер, достар. Так, енді бізде 250, бізде 600 мың энергия болды почти. Енді 1 миллион энергияға жеткізіп тұрып тренировка жасаймыз ба, достар? Давайте 1 миллион энергияға жеткізіп тұрып тренировка жасаймыз. Одан кейін примерно 2000-ға жетіп те қалады, достар. 2000-ға жеткіземіз, достар. Ана бауырымыз қайтадан тренировка жасап жатыр, достар, көрдіңіздер ме? Бір ақ рет тасиды, потом тренировка жасайды. Оның мағынасы жоқ, былайша айтқанда, достар. Лучше барлығын бірге алып келіп тұрып, денеңді пытырласып тұрып 30 минут тренировка жасаған жақсы, достар. О, шірік, мынау гайка істейтін артына қарамайды, достар, көрдіңіздер ма? Кіп кішкентай болып мына жаққа өтіп жүр ғой, достар. Лучше ана жаққа барып тастаған жақсы, чем бұл жаққа тез тез өтіп кеткеннен, достар. Так, мына жерде Слабый фитнес деген бір бауырымыз келді. Слабый фитнес. Біз енді тяжелый веспіз ғой бұл жерде деген. Осы карта жері, осы жердегі ең үлкен ірі салмағы бізбіз, достар. Сел тяжелый. О, шірік, мынау дейтін буст жасап жүр ғой, достар. Кіп кішкентай, көрдіңіздер ма? Отырып алған. Бір шыбықты алып келіп алған, көрдіңіздер ма? Өте ап арық бір ап арықты алып келіп отырғызып перерождение жасап жатыр ма? Не болды мынау дейтін? Тарта алмай қалдық қой. Давайте, бізде 900 мың энергия болыпты, достар. Базар жоқ, 1 миллионға смело жеткіземіз, достар. Одан кейін вообще кайф болады, достар. Давайте, достар, 1 миллионға жеткізіп тұрып Сіздер үшін питомец ашам, достар. Смело лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Сіздер үшін питомец ашам. Міне, достар, біз дейтін 1 миллионға жетті, достар. Ал енді біз кеттік, енді питомецтің қымбатынан ашамыз, достар. Міне қараңыздар. Так, мына жерде 500 мыңнан бір ненің бағасы. Ең обычный түсті, достар. Мына жағынан келіп ашып көрейікші, давайте. Ал, бисмилля, көрейік енді, ал. Так, біз енді, о, мынау шіріктер не істеп жүр артымда мен? Өт, жынды мынау дейтін, энергия бермей ме маған дейтін. Бастар істеймін, не істеп жүр менің артымда сүйретіліп. Так, ал бар, бисмилля, көрейік, ал. Ал, еттік, бас. О, ой, достар, түспей қалды. Жақсы, енді көрейік. Так, мыналар бізде 2,4 и 5 мың энергиядан қосады екен. Мынау 2 и 500. Айырмашылығы 4500, достар, мыналар дейтін стоит бағаларына. Давайте сразу надеть етіп алайық. Не деген, не деген керемет мыналар дейтін. Енді бізге вообще көп энергия қосатын болады, достар. Қараңыздар, көрейік енді. Достар, мынаның бәрін жинап шықтым мен дейтін. Қазір көреміз қанша энергия қосатынын. 84 мың энергия ма, қазір көреміз. Так, бізге уже қосу бастамасы жаман емес, бәрін тарттық. И бізде почти 300, почти 400 мың энергия қосты, достар. Көрдіңіздер ма, не деген кайф мынау дейтін. Мә, базар жоқ, достар. Мен дейтін, в общем, 700 мың энергия жинап, соған тренировканы басамыз. Ал кеттік, бас тренировканы қараңыздар, достар. Екі сәбіздің ортасында тренировканы басып жатырмыз, достар. Базар жоқ, денеміз пытыр пытыр, в общем дейтін, достар. Біз дейтін бот игрока болып тұрмыз, достар. Бізде 1870 күш бар, достар. Енді біз дейтін смело 2000-ға жеткіземіз, достар. Екі, ой, слабак дейді. Қараңыздар, достар, біз дейтін слабак болып тұрмыз, достар, қазір дейтін. Ой, шірік. Келесі видеоларда енді мен, келесі видеоларды күтіңіздер, достар. Мен дейтін келесі видеоларда 4000 или 5000-ға, білмеймін енді, оны әлі де көре жатармыз, достар. Мен дейтін осы кезде 2000-ға жеткіздім, достар. Видео аяғына келіп жақындап қалды, достар. Төменде подписаться деген қызыл кнопка бар, соны басып тіркеліп кетеміз, достар. Келесі видеоны күтіңіздер, достар. Видеоға смело лайк басып кетіңіздер, тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп кетіңіздер. Егер де видеолар қызық болатын болса, каналға өтіп басқа да видеоларды көріп кетіңіздер, достар. Сіздермен бірге болған печка қазанмен бірдей Принц. В общем, келесі видеоларда көреміз, достар. Қош, сау болыңыздар, достар. Келесі кездескенше.